армысыздар ардақты ағайын тікелей эфирде ел алдында бағдарламасы бүгінгі хабарымыздың басты тақырыбы отызыншы қыркүйек әділет органдары қызметкерлерінің кәсіби мерекесі деп аталады хабарға батыс қазақстан облыстық әділет департаменті басшысының орынбасары естай елтайұлы рашқалиев және орал қаласының сот актілерін орындау жөніндегі нөмірі бірінші аумақтық бөлімі филиалының басшысы аға сот орындаушысы светлана жұмағалиева қатысып отыр тақырыпқа сұрақтарыңыз болса әдеттегі жиырма сегіз елу телефонына не болмаса сегіз жүз сегіз жеті жүз нөл жиырма сегіз елу сегіз алпыс whatsapp желісіне сұрақтарыңызды жіберулеріңізге болады студиямызға қош келдіңіз енді жаңа айтып отырғандай отызыншы қыркүйек осы еліміздегі әділет органдары қызметкерлерінің кәсіби мерекесі осы мереке алдында өздеріңізді барлық әділет саласы органдарының қызметкерлерін кәсіби мерекемен құттықтаймыз енді өздеріңізге мәлім мемлекет басшысының өзі осы жаңа қазақстанды құрамыз әділетті қоғам орнатамыз деп жалпы елге үлкен басындықтан татын бағыттар бойынша үкіметке тапсырмалар беріп сол негізде көптеген жұмыстар жатқа, атқарылып жатқан білеміз ол үшін алдымен мемлекет басшысы тағы осы қағаз жүзіндегі биік жетістіктерге қол жеткізу мес шын мәнде халықтың тұрмыс сапасын жақсарту керек деген болатын осы өңіріміздегі әділет департаментінің қазіргі таңда құзыреті, қандай халықпен байланыста қандай қызметтер атқарып осы отырсаңыздар рахмет қайырлы кеш енді қазіргі таңда жаңа өзіңіз тоқталып өткендей ә, республикамыздың президенті әділетті қазақстан жаңа қазақстан бағдарламасын ұсынып осы мемлекеттік органдардың қызметін тиімділігін арттыруға олардың жаңа азаматтарымыздың құқықтары мен бостандықтарын бұзбауға бұзылуына жол бермеуге олардың алдын алуға профилактикалық жұмыстар жүргізуге жаңағы талап қойып отыр енді қазіргі таңда әділет департаменті біздің батыс қазақстан облыстық әділет департаменті қазақстан республикасы әділет министрлігінің аумақтық бөлімшесі болып табылады ә, белгіленген заңға өзіміз сәйкес өзіміздің құзыреттеріміз бар белгіленген сол құзыреттерге сәйкес енді жұмыстар атқарамыз оның ішінде атап айтатын болсақ енді мемлекеттік қызметтер көрсету тұра қанша түрі бар қазір мемлекеттік бізде онан аса мемлекеттік қызметтің түрін көрсетеміз оның ішінде атап айтатын болса жаңағы атқару құжаттары саласында атқару құжатын қозғау бойынша мемлекеттік қызметтер көрсетеміз коммерциялық емес заңды тұлғаларды мемлекеттік тіркеу қайта тіркеу олардың тоқтатылуын қызметін тоқтатылуын тіркеу сондай ақ олардың филиалдарымен өкілеттіліктерінің өкілдіктерінің жаңағы тіркеу қайта тіркеу тоқтатылуын тіркеу туралы мемлекеттік қызметтер көрсетеміз нотариустардан және мемлекеттік органдардан шыққан ә, азаматтық хал болсын жаңағы құжаттарға апостиль қою қызметін мемлекеттік қызметін көрсетеміз ол жөнінен жаңағы енді көбіне шет елге шығатын азаматтарға қатысты бұл ә, сонымен қатар жаңағы жеке сот орындаушыларынң ә, адвокаттарды нотариустарды аттестациядан өткізуге мемлекеттік қызметтер көрсетеміз осы салаларда көрсетілетін мемлекеттік қызметтеріміз бар осы, осы бағытта қызмет көрсетеміз ә, сонымен қатар енді жалпы атқарылатын жұмыстар бар жаңағы атқару өндірісін қамтамасыз ету зияткерлік меншік құқығын саласын қорғау жергілікті мемлекеттік басқару органдарының нормативтік құқықтық актілерін мемлекеттік тіркеу саласында сонымен қатар жаңағы жылжымайтын мүлікке құқықтарды тіркеу саласында жаңа бақылаушы орган болып табыламыз сонымен қатар жаңағы коммерциялық емес ұйымдардың мемлекеттік коммерциялық ұйымдардың мемлекеттік тіркелуін жаңағы бақылауды жүзеге асыратын азаматтық хал актілерін тіркеуді жүзеге асыру қадағалауды жүзеге асырамыз сосын жаңа тұрғындарға құқықтық көмек көрсету заң көмегін көрсету саласында осындай құзыреттерде қызметтер атқарамыз негізгі қызмет бағыттары осындай енді қандай қазіргі таңда бір өзгерістер жаңа бір тың жобалар бар ма жүзеге асып жатырған осы бағытта да айта тұрсаңыз енді өзгерістер бар әрине өйткені қазір заман талабына сәйкес мына цифрландыру саясаты жүріп жатыр елімізде қарқынды түрде осы Өзі салада біздер жаңағы өткен жылы білесіздер конституциямыз өзгерістер енгізілді бүкіл халықты референдум жасалып оған жаңа жаңадан институттар пайда болды немесе қайта құрылып заңдар жаңадан қабылданып жатыр жаңа жаңа заңдар соған байланысты цифризация жөн цифрландыру саласында біздерде мына атқару өндірісін біздер толыққа жақын цифрландырып аяқталып келді қазір әлі де былай жұмысты жалғастырып жатыр әлі де бұл жүргізіле береді атқару сото актілерін орындау саласында цифрландыру жұмыстары арнайы жаңағы автоматтандырылған база жүйе арқылы сот орындаушылары ешқайда тік шықпай тікелей жаңағы мемлекеттік органдардың автоматтандырылған ықпалдастырылған ақпараттық жүйесінен бүткіл ақпараттарды алып сол жерден тыйым салатын тыйым салып тыйымнан алатын тыйымнан алып солай жаңағы автоматты түрде жұмыс істеп жатыр бұл жұмыс әлі жалғасып жатыр сонымен қатар тағы айта кететін мәселе мына тұрғындарға қазір мына өзіміз білеміз егов порталы бар біздің қалтамыздағы ұялы телефонда жаңа еgov mobiйle моб, деген қосымша бар қосмыша yeah, сол арқылы біздер нотариусқа бармай ақ жаңағы цифрлық нотариат деген бағдарлама бар бізде сол бойынша жаңа үш ә, үш жаңағы ә, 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 сенімхатты нотариусқа бармай онлайн түрде алуға болады ол жаңағы мобайлға кіріп ол жөнінде ә, авторизация дейді ғой жаңа авторизация өтіп сосын жаңа е нотариат деген нені таңдап түймешені соған кіріп жаңағы мұраға түсу немесе жаңағы ә, басқару ә, меншік құқы ә, нысанына қарамастан кез келген мемлекеттік органда өкілдік ету және сотта өкілдік ету туралы үш ә, жаңағы сенімхатты бармай осылай үйден отырып алуға сондай мүмкіншілік бар ол жерде автомат түрде жалпы тұрғындар бұған қалай бейімделіп келе жатыр ма қаір уақытта бейімделіп келе жатыр өйткені ә, әртүрлі жағдайлар болады мысалы Қи, басқа қалада оқитын балалар болады мысалы оған доверенность беру керек болады или жаңа сондай жағдайларда болу, бұл өте ыңғайлы мысалы үйден отырып бармай ақ ешқайда ешқандай шығын шығармай ақ иә сол жерде жаңағы тек электронды цифрлық қолтаңбаңыз болу керек қолыңыз сосын жаңағы счетыңызда қажетті жаңағы төлейтін мемлекеттік баж төлейтін ақшасын ақша қаражаты болу керек сол сол бойынша сосын жаңағы нотариустардан құқықтық көмек алуға онлайн олда да сол іске қосылған осы жаңағы қосымшаның ішінде ол жаңағы нотариустар өздерінің жаңағы жұмысына қатысты нотариустық қызметке қатысты соның ішінде сол сол қызметтер көрсетілген алуға болады ол жер ақылы бір, бір сағаты сол бір айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде белгіленген Осында жаңалықтар бар енді жаңа айтып жатырсыз ғой халыққа құқықтық көмек көрсету деп бір арнайы өткізіп жатырған жобаларыңыз бар екен білеміз жалпы халыққа осы құқықтық сауаттылығын арттыру барысында және көкейде жүрген бір өзекті деген мәселелерін ә, алға тартып оның шешу жолдарынна қатысты сіздермен енді ә, бір ашық есік күндерін өткізіп осы бағытта да жүргізіп жатырған арнайы жобаларыңыз туралы да отырсаңыз енді бұл салада құқықтық мәдениет халықтың жаңағы құқытық сауаттылығын арттыру негізгі біздің басты күн тәртібіне тұрған мәселелердің бірі ол жоспарлы түрде жүзеге асырып жатырмыз қазір енді мына әділет кеңес береді деген акциямыз біз жылма жыл өтіп, өтіп тұрады сонымен қатар жаңағы өзіңіз айтқан ашық есік күндері біз ауданда ауылдарды аралап сол жақтарға барып тек қана қалалық жерде емес жаңағы сосын аудандарға кеше бәйтерек ауданына барып өткізіп келдік сол аудан ауылдарға барып Ә, ашық есік күндерін өткізіп заңд заңгерлік құқықтық көмек көрсетіп шешілмей жүрген енді мәселелер болса өзіміздің құзыретімізге кіретін мәселелер болса сол жерде біздер шешіп беруге тырысып барлық жаңағы енді көбіне тұрғындар қандай мәселелерге қатысты сіздің құзыретіңізге кіретін көбіне мына енді мәселелер жылжымайтын мүлікті тіркеу мәселелеріне қатысты көптеген сұрақтар болады азаматтық хал актілерін тіркеуге де болады сот актілерін орындау бойынша енді бұл өзекті мәселенің бірі ол бойынша да көптеген мәселелер туындайды осы осы мәселелерге қатысты азаматтардан сұрақтар көптеп түседі біздер e, енді тек өзіміз ғана ол жерде көрсетпейміз өз, өз, ол жерде біздер жаңағы заңгерлер қоғамдастығы дейміз мысалы адвокатурадан нотариаттық конторадан заңгер консультанттарның ішінен жеке сот орындаушыларынан өзіміздің мемлекеттік сот орындаушыларымыз бар солардың барлығын апарып білікті білікті мамандарды апарып сол жерде жаңағы құзыретті сол мәселені реттеуге жаңағы заңгерлік несі жаңағы әлеуеті жететіндей азаматтарды азаматшаларды апарып сол жерде көмек көрсетіп сол жерде шешілетінін шешеміз шешілмегенін әрине жазып алып кейіннен жұмысқа келіп жұмыстанатын жағдайлар бар осындай жақсы рахмет енді сот актілерінің орындалуына қатысты сөз болғанда көбіне енді бізге тікелей эфир барысында жалпы жұртшылықтан көп сұрақтар келіп түсіп жатады оның ішінде мынау алимент өндіру мәселесіне қатысты қазір енді көбі жеке сот орындаушылар мемлекеттік сот орындаушылар дейді енді осы бағытта ә, қазіргі таңда қандай мәселелер бар жалпы қоғамда осы алимент өндіру әлеметтен қашу мәселесі қоғамның ең өзекті мәселесі ғой бұған қатысты не айтасыздар алимент өндіру қазір ол өзекті мәселе қазірде бұрында да өзекті мәселе болған арызданушылар енді әрине алимент алмағасын ол бәрі жерде енді желілерде де жазады жана егов портал арқылы да арыздарын жазып жатады біздің өткізіп жатқан шараларымызға да келіп жатады бұл жерде жаңағы борышкерлер дейміз ғой бұл жерде көбінесе жүретін аналар шырылдап әкелері жаңаға ақша төлемейді деп енді бүйтіп бұ бұл жерде бөлетіні жоқ ә, қазіргі таңда төлемейтін аналар да бар бізде алимент төлеп жүр, қашып жүрген аналар да бар әкелер де бар енді бұлардың жұмыспен қамту орталығына да талай жаңағы ә, нелер ә, ұсыныспен жіберіп жүр ә, ондағы жұмысты менсінбейді өйткені ә, жалақысы шамалы ондай жалақыға мен жұмыс істегім келмейді деп бірақ алимент төлемейді төлемегенмен күнделікті жаңағы ә, машиналары бар біреудің атына ә, жаңағы әкесінің шешесінің я болмаса екінші жолдасының атында тұрған я үйі бар біреудің атында, атында тұрған жұмыс жалпай келік, жалпай кештік, жалп, жалпы әкелік жауапкершілікті сезінбейді дейсіз жалпы сезінгісі келмейді ғым, ғым. Ә, бірақ жаңағы ә, барлығы қашпайды жұмыс істеп жұмысынан жалақысынан ұсталып жатқандар да бар енді төлемей қашып жүргендер енді олар әр әр жылдан жылда көбейіп келетін сияқты қазіргі таңда өйткені көбеймесе ә, азаймайды әзай, әзай, өйткені, өйткені қазіргі проблема ойлаймын мына қазір жастар көбінесе жастар үйленеді үйленбестен өйлін, бұрын балдары пайда болады енді амалсыздан үйленген соң үй болмағасын екеуде үй екеуі де жаңағы бөлек өздерінің отбасы отбасылық жаңағы пәтері болмағасын екі жақтан ә, тұрғысы келмейді не жаңағы ата аналарымен да? не жігіт жағынан не қыз жағынан ата анасымен тұрғысы келмейді бөлек тұрады бөлек тұрғасын жаңағы жалақылар жетпейді сол жерден жаңағы ә, ажырасып жатады ә, ақша жетпегенсін ақ Ә, екі жаққа кетіп қалғаннан кейін бір жағында кейде ата аналары жаңағы кіресе бастайды ә, ажырасқаннан кейін алимент туыа бастайды әр жағында Ө, енді борыш көбейе береді мхм борыш көбейе береді осы алимент өндіруге қатысты жалпы қандай алиментке қатысты жаза бар енді өздеріңіз көріп отырсыздар ғой қоғамда қазіргі таңда осы өгей ана мен өгей әкеге қатысты туындап отырған мәселелер көп екі ортада жаңағы балалар зақымдалып балалардың өміріне үлкен қауіп қатер төніп жатыр осыған қатысты енді ә, бір алдын алу шаралары жүргізілетін болар мүдделі мекемелермен жалпы қандай жаза бар жалпы енді өзіңіз айтып отырсыз алимент төлемейтін әке емес алимент төлемейтін аналар да көбейіп бара жатқан секілді алимент төл... алаңдататын өзекті мәселенің бірі ғой бұл да алимент төлемейтін аналар бұл жаңағы балалары мемлекет пайдасында жаңағы ә, мемлекет... қаорыда қа, мемлекеттің қамқорындағы жаңағы жаңа ата аналық құқығынан айырылған аналар енді олардікі енді түсіндіріп айта алмаймыз жеткізе алмаймыз неге олай екен а жаңағы төлемей жүрген әкелер енді жұмыс, жұмыс істегісі келмейді ж, бе, ж, берген жұмысын жа, кейде жұмыс істеп жатса да атқару өндірісін жібергеннен кейін жұмыстан шығып кетеді әдейі оны түсіндіру жаңағы шаралар жүріп жатады түсіндіріп жатамыз жаңағы қазіргі алименттердің барлығы жеке сот орындаушыларда мемлекеттік сот орындаушылар алимент өндірмейді жеке сот орындаушылар атқарушылық өндірісті жүргізеді егер де жаңағы қасақана төлемеген борышкерлер болса хаттама толтыру үшін ұсыныстар жібереді жаңағы төлемеген жағдайда әкімшілік жауапкершілікке тартылады олар әкімшілік жауапкершілік жаңағы бес ә, тәулікке дейін қамаққа алынады я болмаса бес айлық есептік көрсеткіш жаңағы айыппұл салынады ия болмаса жаңағы қылмыстық жауапкершілікке тартылады бұл жерде жаза екі жыл бас бостандығынан немесе екі жыл шектеу бас бостандығына беріледі жаңағы ай, әкімшілік жауапкершілікке тартқаннан кейін кейбір борышкерлер алименттерін төлей бастайды уже жауапкершілікті сезінгеннен кейін уже алименттерін төлей бастайды ондайлар да бар жақсы енді бұл енді қоғамның бір әлі күнге дейін бір түйіні тарқатылмаған бір өзекті мәселе ғой қалай айтсақ та Ә, енді мына зияткерлік меншік құқығына қатысты да не айтуға болады жалпы ә, осы бағытта қанша заң бұзушылықтар бар ә, қазір енді осы зияткерлік меншікке қатысты әркім көбіне шығармашылық адамдары ә, өздерінің жаңа шығармаларына өздерінің жасаған ы дүниелеріне қатысты бір аса сақтықпен қарайтын уақыт өздерінің құқықтарын білетін уақытқа келіп жетті ғой қазір осы бағытта да не айтуға болады енді авторлық құқық мәселесі негізі ол өте ә, керек Үху. адамның енді өзінің ол шығармашылығы ғой шығармашылығын қорғау өзінің ол да бір адамның өзінің енді дүниеге алып келген шығармасы болған оған ұқыппен қарау керек оны енді біздің қазақ бұрын ол көп мән берген жоқпыз ғой қазір енді осы мән беріліп жатыр өйткені кеше елбасының жолдауында да президентіміз айтып кетті өзі да осы зияткерлік меншікті құқық қорғау жөнінде бізде енді халықаралық зияткерлік меншік құқығын қорғау ұйымы бар оған біздер мүше болып табыламыз бізде авторлық құқықты және са... ә, сабақтас құқықтарды қорғау туралы заңдар бар ә, бұл жерде енді әртүрлі мәселелер бар ә, енді авторлық құқықты қорғау біз әділет министрлігінің жанында жаңағы ұлттық зияткерлік меншік институты бар сол жерден жаңағы қорғаудан ә, ә, тіркеледі егер авторлық құқықты тір... тіркеу мәселесі туындаған жағдайда енді жалпы мына шығарма шығарма жаңағы музыкалық шығармалар мысалы кітаптар шыққан жағдайда оларды тіркеуенді міндетті емес ол жаңа кітап шыққаннан кейін ол міндетті автомат түрде өзі сол автор болып табылады авторы болып сол жаңа дүниенің оны тіркеуіңізге де болады ол өзіңіздің енді е ықтиярыңызға байланысты егер енді тіркелген жағдайда жалпы мына авторлық құқық деген азама адамның өмір бойына содан кейін жаңағы дүниеден өткеннен кейін жетпіс жыл бойына өзінің күшінде болады жалпы енді ол авторлық құқықтың несі жойылмайды жалпы өңірде құқық бұзушылыққа қатысты бізде құқық бұзушылықтар енді біздер қазір мына тауар белгілері туралы біздің м на, заңнамаларды қадағалаймыз зияткерлік ә, меншік бойынша тауар белгілерін заңсыз пайдалану туралы біздерде енді өткен жылдары бізде өткен жылы екі тексеру жыл жұмыстары жүргізілді оның алдында бізде тексеру жұмыстарына мораторий жарияланған болатын сондықтан тексеру жұмыстары жүргізілген жоқ осы былтырдан бастап біздер тексеру жұмыстарын жүргізе бастадық әрине заң бар ә, көбіне мына тауар белгілері ә, спорттық тауар белгілері мысалы adидas дейміз жаңағы ә, сосын жаңа ә, тойоta маркалы көліктің ә, сонымен қатар жалпы мына қолданылатын күнделікті қолданылатын тұрмыстық техникалар болсын немесе жаңағы азық түлік өнімдеріне болсын соның ә, тауар таңбаларын заңсыз пайдалану фактілері өте көптеп кездеседі арыз шағым түскен жағдайда біз тексеру жұмысына араласамыз ал былай арыз шағым түспеген жағдайда біз оны жаңағы кәсіпкерлердің жұмысына араласуға иә құқығымыз жоқ өйткені кәсіпкерліктердің құқығы өзі қорғалған заңмен сондықтан егер енді заң жаңағыдай арыз шағым түссе онда біздер жаңағы арнайы статистика құқықтық статистика органдарына тіркеуден өтіп сосын барып біз тексеру жұмыстарын жүргіземіз заң бар әрине анықталып тұрады Ө, белгілі бір атақты сазгерлердің ақындардың тарапынан ондайі жа ондай әзірге түсе өзірге... қойған жоқ әзірге ондай түскен жоқ қазір енді әркім өзінің құқығын біледі ғой иә да аса сақтықпен қарайтын шығар біздің орындаушыларымыз жалпы соны пайдаланатын азаматтар деген секілді енді бір сұрақ қойыпты біздің көрерменіміз менің қыздарым өсіп кетті бірақ жолдасым алиментті уақытында толық төлеген жоқ дейді басында төлеп жүрген енді қыздарым тұрмысқа шығып есейіп кетті сол өндіре алмаған алименттерімді қазір уақытта талап етуге құқым бар ма дейді жалпы осы бағытта көбіне азаматтар сұрақ қойып жатады көрермендеріміз балалар есейгенше төлемейді, жаңағы өзім жалғызілікті болып ә, асырап қатарға қостым. енді ол азамат жаңағы жұмыс істеп жүр кейбір елге белгілі танымал тұлғалар да бар атап кейде атын атап түсін түстегенде өзіміз таңқалып жатамыз осыған қатысты не айтасыздар жас өсіп кеткеннен кейін он сегізге толғаннан кейін қалай мәселе реттелген заң бойынша егер де жаңағы атқару өндірісі әлі күнге дейін өндірісте болған жағдайда он сегізге толып кетсе де қарызы болған жағдайда ол өндіріле береді өндіріле береді жұмыс істемесе де ол сот орындаушының өндірісінде болады жаңағы бала жаңағы әрбір тиынын бәрін төлеп біткенге дейін сот орындаушы оны аяқтамайды жаңағы ол жата береді ертең ол борышкер жаңағы зейнетақы тағайындалады зейнетақысын да өндіруге болады егерде ол тек өндірісте болған жағдайда а егерде кәмелетке толып кетіп ол іс қағазы қолында болған жағдайда оны бере алмайды уже уақыт өтіп кетті өйткені сот шешімінде 18 жасқа дейін деп жазған 18 жасқа дейін бір ай қалғанда ол өндіріске бізге қайта бере алады ал он сегізге толып кеткеннен кейін уже бере алмайды бірақ алимент өндіру туралы атқару құжаттары он сегізге толғанша ол мерзім өтпейді Үгі. бізде мысалы мерзімдер белгіленген үш жылдық әртүрлі мерзімдері бар атқару құжаттарын ұсынуға м сот орындаушыға алиментте ондай мерзім жоқ он сегіз жасқа толғанша ата көбіне жаңағы жалғыз баста аналар осы бағытта сұрақ қойып жатады менің балаларым әлі студент маған дер кезінде уақытында төлеген жоқ мен әлі күнге дейін осындай қиындықтарға тап болып отырмын сол алиментті өндіре аламын ба деп көбіне сұрақтар осы бағыт балалар бере алады алиментке егер де балалар әлі жиырма бес жиырма бір жасқа толмаса он сегіз жасқа толып жиырма бір жасқа толмаса ол кәмелетке толған бала ғой ол өзі сотқа жүгініп жаңағы қосымша төлеме ала алады егер де жаңағы ақша ақылы жаңағыи оқитын болса? болса сотқа жүгініп ақша өндіре алады я болмаса анасы сенімхат арқылы сотқа жүгіне алады жиырма бір жасқа дейін заңда көзделген жақсы түсінікті деп ойлаймын енді сіздердің қыз-қыз жаңағы әділет департаментінің құзыретіне кіретін жаңа адвокаттар алқасы бар ма қазіргі таңда осы нотариалды қызметтер осы бақта да қандай жаңа өзгерістер бар атқарып жатқан қандай қызметтер бар осы жайында да тарқатып айта отырсаңыздар енді біздің облысымызда қазір 213 адвокат бар 230 тарта заң консультанттары барм енді жаңаық қазіргі енді жаңалықтар бізде мына енді мемлекет кепілдендірілген заң көмегін көрсету бізде тегін жүргізіледі ол жаңағ афтам, тоже автоматтандырылып жатыр қазір ол мәселе енді адвокаттардың бірақ адвокаттар ол үшін жаңағы біздің әділет департаментімен немесе жаңа заң консультанттары біздің әділет департамент келісім шартқа отыр, отырады отырғаннан кейін олар жаңағы тегін заң көмегін көрсетуге құқысы бар мемлекеттік бюджет есебінен ол жаңа ол бойынша олар есептерін тапсырады өздері сосын ә, соған көлеміне сәйкес мемлекеттен оларға ақша төленеді біздің әділет департаменті оның жаңағы сол әкімшілік әкімшісі болып табылады бағдарламаның администратор дейді ғой жаңағы программы енді нотариус бойынша енді жаңа жаңалықтарға басында тоқталып кеттік енді сондай жаңалықтар болып жатыр нотариустарда бізде енді облыста екі жүзге тарта нотариус бар жүздің үстінде олардың өздерінің палатасы бар олар жаңағы енді олар өзін өзі реттейтін ұйым болып табылады барлығы да жаңағы жеке сот орындаушылары да бізде жетпіс сегіз жеке сот орындаушы бар олардың да өңірлік палатасы бар олар да жаңа өздеріні өздері қаржыландырылатын жаңағы мекемелер болып табылады енді қазір заң консультанттары осы осы үш төрт жылдың көлемінде олар жұмыс істеп жатыр өйткені бізде мына палаталар ашылды қазір заң біріктірді барлығын бұрын олар енді әрқайсысы жеке дара жаңағы өздері жаңағы халыққа өздерінің қызметін ұсынатын еді қазір олардың барлығын біріздендіріліп арнайы жаңа олардың өздерінің ассоциациясын құрып республикалық сосын жаңа әр өңірде палаталар құрылды олардың бәрі сол палатаға мүше болып табылады енді әркім өзі біледі қай палатаға баратынын мысалы басқа оралда жүріп басқа палатада мүше болуы мүмкін басқа қаладың мысалы бірақ жаңағы сол палатада мүше болу керек міндетті түрде оған болмаған жағдайда ол жаңағы заң көмегін көрсете алмайды азаматтарға қандай жағдайда жалпы лицензияларын айыра алады енді бұл жерде заң консультанттарына лицензия керек емес оларға жаңа дипломы өздерінің еңбек өтілі болу керек а жаңағы нотариустар мен адвокаттар жеке сот орындаушылар олар лицензиялық қызмет оларға арнайы лицензия беріледі мемлекеттік үлгідегі әділет министрлігі береді оны аттестацияны бізден өтеді министрлік лицензия береді болып министрлік табылады енді олардың айыру лицензиясын айыру деген енді заң бұзушылықтар қат өрескел заң бұзушылықтар болған жағдайда қылмыс жасаған жағдайда өзіне белгіленген жаңағы заңмен белгіленген өзінің міеті міндеттерін орындамаған жағдайда салғырт орындаған жағдайда және бір басқа да бір өздерінің қызметтік этикаларына келеңсіз жаңағы бой берген жағдайларда олардың лицензиялары тоқтатылуы уақытша тоқтатылуы да мүмкін немесе лицензиянан айырылуы мүмкін лицензиядан айырылу ол тек сот арқылы жүзеге асырылады оны біздер ешкім тартып ала алмайды оны ол жаңағы мерзімсіз беріледі ғой сондықтан соттың шешімі арқылы тек қана жүзеге асырылады онда жаңағы заңға сәйкес құқықтық бұзушылықтар болған жағдайда ғана енді айтып жатырмыз ғой алда кәсіби мерекелеріңіз келе жатыр жалпы жыл сайын осы кәсіби мерекені әділет органының қызметкерлері асыға күтетін шығар енді мынау ұрпақтар сабақтастығы дейміз үлкенге құрмет кішіден зет деген секілді ә осы уақытта да өткізілетін іс шараларыңыз бар шығар айта отырсаңыз иә yeah, енді осы әділет органдары отызыншы қыркүйек әділет органдары қызметкерлері күні болып осы бекітілгеніне біраз жылдың жүзі болды осы екі мың он бірден бастап екі мың он екіден бастап біз атап өте, ата өте бастадық елбасының жарлығымен президенттің ә, қазір әрине осы мерекеде шама шарқымызша енді өзіміздің әріптестерімізді ардагерлеріміз ардагерлерімізді шақырып оларға жаңағы естеліктерін тыңдап дегендей қазір енді жас мамандар қосылып жатыр арамызға өзіміз де енді біраз еңбек етіп келе жатырмыз соның ішінде ол кісілерді біздер енді көрдік тәлім тәрбие алдық дегендей сол кісілерге қарап енді жұмыс не өзіміздің жаңағы тәжірибемізді жинақтадық сол кісілерді шақырамыз енді өткенде мына бір коронавирус кездерінде өздеріміз жаңағы онлайн түрде заттарын жаңағы несін қашықтықтан құттықтап иә қашықтықтан құттықтап міндетті түрде иә енді қазір құдайға шүкір ғой енді шақырып құттықтап былтыр біз ен жарқын есендесіп иә былтыр енді отыз жылдығыды өткіздікың ортасынан табылуына мүмкіндіктер бар еді қазір енді әділет органдары бұл қазақстандағы ең көне органдардың бірі болып табылады өздеріңіз білесіздер жаңағы революциядан кейін жиырмасыншы жылда он тоғызыншы жылдары осы қазақ сср юстиция комиссариаты халық комиссариаты деп құрылған негізінде тарихы сол дәуірден басталады негізі содан басталады ғой енді әуелден иә бірақ енді біздер мына тәуелсіздік алғаннан кейін баса есептеп жүрміз қазір былтыр біздер сол тәуелсіздікпен шамалас етіп с отыз жылдығын атап өттік ол кезде жаңа тоже осылай ардагерлеріміз шақырып барлығын қошеметтеп құрметтеп енді ол кісілердің үлесі зор ғой еңбектері сондай іс шаралар өткіземіз өзіміздің енді шағындап енді үлкен бір не жасамай жасамаймызм шағындап сол өзіміздің жаңағы ғимаратымызда өткіземіз биылғы жыл демалысқа тұспа тұс келіп отырған осы кәсіби мерекелеріңізбен біз де құттықтаймызрам осы халқымыз аман болсын еліміз тыныш болсын дейміз жаңағы айтып отырғандай жаңа қазақстан әділетті қоғамда тек әділеттілік қана орнасын деген тілекпен бүгінгі сұхбатымызды аяқтасақ дейміз рахмет сіздергерахметізд құрметті көрермендер біздің бүгінгі хабарымыз осымен аяқталды эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар